Қытайдың Хайнань провинциясында Сарика тайфуны ойран салып жатыр. Салдарынан 14 мыңға тарта адам қауіпсіз жерге көшірілді. Дүлей дауылдың салдарынан 250-ге жуық әуе сапары кейінге шегерілген. Кемелер теңізге шыға алмай, пойыздардың да қозғалысы шектелді. Ал метеорологтар Сарика соңғы 10 жылда Хайнань провинциясында ұйытқыған ең күшті дауыл болуы мүмкін деп қауіптеніп отыр.